Ассаламу алейкум, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Ақтөбеде қауіпсіз көлік алдын алу шарасы өтіп жатыр. Бүгін қалалық төтенше жағдайлар басқармасының мамандары көлік жүргізушілеріне қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Акцияның мақсаты көлік өртінің алдын алып төтенше жағдайды болдырмау. Кеше сағат кешкі жетілер шамасында Ғазиза Жұбанова көшесінің бойында тұрған «Газель» көлігі отқа оранды. Тексеру барысында анықталғандай көлікте өрт сөндіру құрылғысы болмаған. Жыл басталғалы қала бойынша 19 өрт оқиғасы тіркелді, оның төртеуі көліктегі өрт. Негізгі себебі электр сымдарының қысқа тұйықталуы. Акция аясында қалалық төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, насихат жұмыстарын жалғастырмақ. Жыл сайын осындай қайталанып тұрады, өйткені көп көлік жүргізушілер өздері мойындамайды, өйткені барлық көлік жүргізушілер өздерінің көліктеріне өртенгіш Агент уже дейміз ғой, солар салып жүрмейді. Соған содан бастау. Және де ол салып жүрген жағдайда да өрт сөндіргіштерімен қалай пайдалану керек екенін білмейді. Көлік өртінің алдын алу үшін мына ережелерді есте сақтаған жөн. Әуелі көлікті техникалық тексеруден өткізу керек. Әсіресе электр жүйесін, жанармай бактарын ашық қалдыруға болмайды. Өрт сөндіргіш құрылғысын үнемі өзіңізбен бірге алып жүресіз. Салонда өрт шыққан жағдайда, мысалы, аяз күндер пеш қосқан уақытта тоқтардың қысқа тұйықталуы болады. Ол кезде адам өз күшімен өрт сөндіргішпен сөндіре алмайтын болса, яғни салонды жауып сыртқа қарай жаңағыдай қауіпсіз жерге кету керек. Көлік өрті тұрғын үй секторындағы өрттен кейін екінші орында тұр. Мұндай оқиғалардың басым бөлігі жүргізушілердің салғырттығынан дейді мамандар. Егер темір тұлпарыңыз жана бастаса, дереу машинадан шығып қауіпсіз жерге кеткеніңіз жөн. Өйткені көліктің толықтай жанып кетуіне 5 минут жеткілікті. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Уақытша тіркеу туралы жаңа заң талабы қалай орындалып жатыр, бұған дейін қандай да бір мәлімет беруден бас тартып, ат туындарын ала қашқан көші-қон полициясы басқармасы мен халыққа қызмет көрсету орталықтарының өкілдері бүгін осы мәселе бойынша ақпарат берді. Соңғы 4 күнде облыс бойынша 741 адам уақытша тіркеуден өткен, дегенмен өңірде 4000 адамның мекенжайы әлі анықталмай отыр. Қаңтардың 7-сімен 10 аралығында облыс бойынша 741 адам уақытша тіркеуден өткен, оның 685-і қала тұрғыны. Бұл туралы бүгін Ақтөбе ақпарат орталығында облыстық ішкі істер департаменті көші-қон полициясы басқармасы бастығының орынбасары Нұрболат Хайруллин мәлімдеді. Журналистермен кездесуге облыстық халыққа қызмет көрсету орталығы департаментінің өкілі де келді. Осы 90 айында заңға қол қойылды. Азаматтардың тіркеусіз жүргендігіне байланысты әкімшілік жауапкершілігі туралы заңнамаларда бұдан бұрында қарастырылған болатын. Бірақ әсіресе пәтер иелерінің, жекеменшік иелерінің жауапкершілігі көзделмеген деді. Сондықтан осы жаңа заңда осы олқылықтың орны толықтырылды деп есептейміз. Қазір облыста 17 орталық жұмыс жасайды. 7-ші қаңтардан бастап жұмыс күші көбейтілген. Қазір тіркеумен қатар халыққа түсіндіру жұмыстары да жүргізіліп жатыр. Оған қаладағы оқу орындарының студенттері көмектеседі. Уақытша регламент енгізілді. Сағат 8-ден кешкі 8-ге дейін халыққа қызмет көрсету орталықтарының қызметкерлері халыққа қызмет атқарады. Ең соңғы келген клиентке дейін біз жұмыс жасап, уақытқа қарамай қызмет алуға көмектесеміз. Одан да басқа операциондық залдарда біздің қызметкерлер жаңағы келісім бланк толтыруға келгенде және де түсіндіру жұмыстар өткізеді. Көп күтіп қалған азаматтарға бізде буфетте шай және жаңағы тамақ ұйымдастырылған. Қала сыртындағы саяжайларда 30 мыңнан астам адам мекендейді. Тіркеуден өтпегендердің де дені солар. Өткен жылдың қыркүйек қазан айларында құқық қорғау органдарының қызметкерлері саяжайларды тексерген. Әлі 4000 адамның тұрақты мекенжайы анықталмаған. Оған тұрғындардың өздері кедергі жасап отыр, дейді Нұрболат Хайруллин. Қалалық саяжайларда 30 мыңнан астам адамдар тұрғылықты тіркеусіз өмір сүріп жатыр деген ақпарат болған. Соны біздер тексеру жұмыстарын жүргіздік. Қазіргі таңда 4000-ға жуыққан адам тұрақты мекенжайы анықталмай отыр, себебі тексеріс барысында азаматтардың аты жөнін толық айтпауы, мысалға туған жылдарын дұрыс көрсетпеуі сол себепті орталық дерекқордан тексеру мүмкіншілік болмай отыр. Бірақ бұл жұмыс жалғасуда, жақын арада аяқталатын болады. Уақытша тіркеу бойынша тәртіп сақшылары арнайы жедел алдын алу шараларын жүргізбейді. Үйлерді учаскелік полицейлер күнделікті жұмыс барысында тексереді. Әсел Салимова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.
Область прокурорлары автобус кондукторларына қалта ұрлығы мен күресудің жаңа жолын ұсынды. WhatsApp желісінде арнайы чат құрылады. Онда кондукторлар мен полиция қызметкерлерінің телефон нөмірлері тіркеледі. Автобустағы ұрлықтың куәсі болса, кондуктор бірден WhatsApp арқылы полицияға хабар береді. Тараптар бүгін кездесіп, ұсыныстың тиімділігін талқылады. Автобустарда қалта ұрлығы көбейді. Өткен жылы 700-ден астам жолаушының қалтасына қоғамдық көлікте ұры түскен. Осы айдың тек 10 күнінде 20 директор келді. Көбіне ұялы телефон, ақша, құжат ұрланады. Автопарк мекемесінің кондукторлары күн сайын қалта ұрлығының куәсі боламыз дейді. Көп мына халықтың өзі ғана бар. Кінә. Мына сотканы келеді, есігіне кіре келмесе, деп айтады, деп сотканы бидетте тұрады, бидетте тұрады. Ол ана қалтасын ұрлап отыр ма, не істеп отыр, ол ешкім шаруасы жоқ. Анда баланы, қыз баланы қалтасынан алды, 28-де істеп жүрген, ұрлап алтаны кошелегін. Сосын ана баланы қолынан ұстап алдым. Айналайын дедім, қазақ баласысың ғой, қайтып бер ананы. Ана қыздың кошелегін қайтып бер. Қыз маған даже рахмет айтқан жоқ. Әсіресе жолаушы көп жүретін 24, 27, 15, 21 бірінші бағыттағы үлкен автобустарда қолының соғанағы бар адамдар жиі кәсіп қылады. Ұрыны байқаған кезде жолаушыларға заттарыңа сақ болыңдар, жинақы тұрыңдар деп міндет түрде ескертемін дейді нөмірі 24-ші автобустың кондукторы Әсел Құдабаева. Ол ұрылар бізге айтқан жағдайда қаттылық жайлап айтып ескертіп жібереміз. Қатты жағдайда айтқан жағдайда олар бізге келіп жаңағы дөрекі сөздерін айтып, сендерді кешкісін жұмыстан күтіп аламыз, ұрамыз, соғамыз, я күнде осылай қорқытып кетеді. 3-4 адам болып жүреді олар, ер адамдар, көбіне әйел адамдар да бар. Көбінесе 3-4 адам қолдарында мен үнемі байқайтыным пакет болады. Бір-бірін жауып отырады, жауып көрсетпей, соң ұрлап жатқан кездері болады. Қалтаңа ұры түсті деп кондуктор тура айта алмайды, өйткені бұл өзіне қауіп. Ұрыны ұстаймын деп өзі жазым болған жағдайлар бар. Нөмірі 27-ші автобустың кондукторы Гүлмира Орынғалиева тұрғындарға ірі ақшаны сөмкенің түбіне тастап, қалтаға тек тиын салып жүруге кеңес береді. Әргім өзінің басы үшін, өзінің ешін ештең айтпайды. Көріп тұрған күнде де біз сені қалтаңды қарап отыр деп айта алмаймыз. Мен үйімде бала шағам бар, бәрін үйінде ата анасы бала шағасы бар, мысалы күтіп отқан. Ескертеміз жаңағы жолаушыға, сіз қайдан шығасыз, астынан күніңіз қашықсыз, әрмен тұрыңызшы, кішкене қозғалса затын жинайды, жаңағы тұра береді. Жолаушылар өздері ешқандай тұра береді, жаңағы саған өзім білем қайда тұрғым келеді, жаңағы не сосын жаңағы құлақтарына бәрі наушник салып алады. Иә, сосын ешқандай көзбен көрсетеміз, олар да біздің көзімізді қарап тұрады, олар да мысалы көзбен істейміз. Кейбір адам түсінеді сразу, кейбіреулері түсінбейді, оны біз бәріміз саусақпен көрсетіп неғыла алмаймыз. Қалта ұрысын қолға түсіру қиын. Статистика бойынша бұл қылмыстың 10% ғана ашылады. Қалған телефон, әмиян, құжаттар сол күйі табылмай кетеді. Ақтөбенің прокурорлары қалта ұрлығымен күресудің бір жолын ойлап тапқан. Олар WhatsApp қосымшасының қызметіне жүгінбек. Кондукторлардың арасында, жаңағы ішкі істер қызметкерлерінің арасында бір сайт ашып, яғни болған кезде дереу хабарлау мақсатында осы WhatsApp Messenger информациялық, яғни құрылысы қолданысқа енгізу, яғни мақсат ой бар. Мұндай тәсіл ұрлықшыны тез ұстауға септік етеді, дейді облыстық прокуратураның басқарма бастығының орынбасары Әкімжан Үмбеталин. Ол қалта ұрысы туралы мәлімет берген кондукторға ешқандай қауіп төнбейтінін айтты. Ваши данные не будут распространяться. Сіз туралы мәлімет таратылмайды. Кім хабарлағанын айтпаймыз. Мысалы, жолаушы Акация аялдамасынан автобусқа мініп, әмиянының ұрланғаны туралы Қазпошта аялдамасында бірақ білсе, ұрлық туралы хабар түскен бойда сол ауданда жүрген патрульдік полицияны жібереміз. Олар ұрлықшыны аялдамадан күтіп алады. Ұрланса есікті ашпайсыңдар. Сол жерде милицияны шақырасыңдар, милиция бүкіл автобус тексерер, сол ұрлықты шығарады. Осындай мынандай шаралар қолдану керек шығар деп ойлаймын. Ұрлықшыны ұстап беруде белсенділік танытқан кондукторға сыйақы беріледі. Бұдан бөлек қаладағы барлық жолаушылар автобусына бейне бақылау камерасын орнату жоспарланып отыр. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік. Хабарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Абай Тасболат бүгін ақтөбелік тәртіп сақшыларымен кездесті. Генерал өз өміріндегі тәжірибелерімен бөлісіп, саланың өткені мен бүгінін салыстырды. Жас мамандарға кеңес берді.
Облыстық ішкі істер департаментіне ат басын тіреген халық қалаулысы Абай Тасболатовты ақтөбелік офицерлер құрамы тік тұрып қарсы алды. Генерал-лейтенант залға кіре салысымен департамент бастығы Махамбет Абисатовпен бірге аудиторияның ішін аралап, ізін басқан әріптестерін қырағы көзмен шолып шықты. Ұжымға оң бағасын берді. Республикалық гвардияның бұрынғы қолбасшысының айтуынша, әр адамды тек жанарына қарап тануға болады. Сіздерге келмесем не болады? Шында да өзім арнайы депутат болғаннан кейін көбінесе ана халықпен кездескенде халық деген енді ауыл шаруашылық адамдары сол экономиканы дамытып жатқан соларға барады көбінесе. Ал мен қайда болсам да сол құқық қорғау органы сосын біздің әскери қызметкерлер арасында сол бағында тағы өзіме жақын. Өңірімізге өзімен бірге келген әріптестерінің осы күнгі дейін атқарған жұмыстарына жоғары баға беріп, соңғы уақытта қабылданып жатқан жаңа заңнамаларға тоқталды. Депутат баспана жалдаушыларды уақытша тіркеу туралы да айтты. Оның сөзінше, бұл заңнама тек кәрі құрлықта ғана емес, Азияның дамыған елдерінде бар тәжірибе. Сондықтан бұл ел ішіндегі көші-қон барысын бақылау мақсатында жасалып жатқан шаралардың бірегейі, деді ол. Против терроризма и экстремизма. Осы журдаға да білесіздер. Соның ішінде бар мына алғы регистрация. Апырмай айында осы шулап. Соның өзінде көрмейсіздер мына нені алды. Сол регистрация. А менің өз басым мен айтайын сіздерге. Ну как же так, без регистрации? Әлемнің өзі мына Азиясы болсын, анасы болсын, қай жағы болсын, Европа болсын. Без регистрации никак невозможно. На квартиру сдаешь, ты обязан регистрировать, и в конце концов ты отвечаешь. А что, болғаны, білеміз ғой енді, осында да болғаны. Депутат өз әріптестерінің тікелей қатысуымен қабылданып жатқан заңнамаларға сын көзбен қараудың орнына ұсыныстар айту керектігін еске салды. Кез келген заңға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулардың да орынды екенін жеткізді. Сөз соңында депутат өмірін қауіп-қатерге тігуге даяр әріптестеріне сәттілік, отбасыларына амандық тіледі. Айта кетейік, 4 қаңтарда өңірімізге келген депутаттар қауымының жұмыс сапары апта соңына дейін жалғасады. Мейірлан Алтынбек, Сергей Калашников, Тәулік. Өңірімізге 10 күндік жұмыс сапарымен келген мәжіліс депутаттарының бір тобы бүгін жылыжай жұмысымен танысты. Владимир Башко Ақтөбеде алғаш рет қияр мен қызанақты жылыжайда өсірген. Зет Грин Хаус серіктестігінде болып шаруашылықты аралады. Ол әңгіме барысында өзінің де жылыжай өнімдерін тұтынатынын айтып, бұл саланы әсіресе Ақтөбеде дамытудың тиімділігі жоғары екенін атап өтті. Облыс бойынша ең алғаш ашылған жылыжай бүгінде қаржы институтынан алған 1 миллиард 238 миллион теңге несиені толық төлеп, бар қарыздан құтылды. Облысқа тіпті Ресейдің Орынбор мен Орыс қалаларына жыл бойы қияр мен қызанақ тасымалдайтын жылыжайда қазір жас өскінді отырғызу жұмыстары жүріп жатыр. Мұнда өсіріліп жатқан қызанақ 3 айда жетіліп, 9 ай бойы өнім береді. Ал қиярды 2 рет егіп, жылына жалпы есеппен 1,5 мың тонна көкөніс өндіріледі. Жылыжай жұмысымен танысқан мәжіліс депутаты Владимир Башко Ақтөбеде ауыл шаруашылығын дамытудың тиімділігін атап өтті. У вас самый дешевый газ в стране. Ақтөбе жылыжай шаруашылығын дамытып отырған үздік өңірлердің бірі. Себебі мұнда газ бен электр энергиясы еліміз бойынша ең арзан. Қолайлы жағдай жылыжай шаруашылығының табысын еселейді. Кәсіпкерлерді, инвесторларды қызықтырады. Бір қуантарлығы ірі жылыжай қаз агро қаржы акционерлік қоғамынан алған несиені толық өтеді. Қазір кәсіпкерлер табыс тауып, әрі қарай дамуға көшті. Жаңа технологияны меңгеру, білікті мамандарды шақыру дұрыс. Бұл мемлекет басшының тапсырмасы. Біз ауыл шаруашылығының үздік технологиясын игеріп, нарық заманда өнім алумен қатар табыс табуды үйренуіміз керек. Жылжай аумағы 3 гектар. Мұнда голландиялық технология енгізіліп, сәтті игерілді. Барлығы 50 адам жұмыс істейді. Бау-бақша бапта өз өнімдерін ғана тұтынған өңір тұрғындары әйнек ішінде өскен өнімнің сапасына шағым айтқан емес. Тіпті бұрынғы министр, қазіргі депутат та ел ішінде жылжай шаруашылығы дамып, жергілікті өнімді тұтыну мүмкіндігі пайда болғанына разы.
Мы же уже избалованы тепличниками. Мы же. Әрине, менде жылыжай өнімін тұтынам. Бұрын қысты күндері қияр мен қызанақ жеу деген арман болатын. Ал қазір бәрі бар. Қазір бір келі қияр құны еттің бағасымен бірдей. Бірақ оны адамдар алады, тұтынады. Айта кетерлік жайт, дүниежүзілік сауда ұйымына кірген кезде бағаны нарық реттейді деген келісім болды. Бұл ауыл шаруашылығына оң әсерін тигізді. Бәсекелестік артып келеді. Ал бәсекелестік болған кезде даму болады. Бәсекелестік дамыған тұста адам жылдам ойлап ойын іске асырады. Облыста жалпы аумағы 15 гектар болатын жылыжай бар, оның үшеуі ірі, өзгелері шағын. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Аян Сәулетұлының айтуынша, ақпан айында тағы бір жылыжай іске қосылмақ. Егер жылыжайлар аумағы 45 гектарға жетсе, бұл өңір халқын жыл 12 ай қызанақ пен қиярмен қамтамасыз етуге жеткілікті. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Облысымызда сапармен жүрген парламент мәжілісінің депутаттары Бақтықожа Әзімұхамбетов, Құралай Қарекен, Глеб Шегельский, Абай Тасболат, депутаттар палатасы төрағасының орынбасары Владимир Башко бүгін жастармен кездесті. Жиын Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік өңірлік университетінде өтті. Еркін пікір диалог алаңына жастар ұйымдары өкілдері, белсенді көшбасшы студенттер жиналды. Мәжіліс депутаттары оларды толғандыратын сұрақтарға жауап беріп, 100 нақты қадам ұлт жоспарында көрсетілген тапсырмалардың орындалу барысы туралы баяндады. Шетелде дүние мүлкі бар облыс тұрғындары анықталды. Дені Түркия, Украина мен Дубайда баспанаға ие. Бүгін облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары мүлікті жария ету науқанының қорытындысын жариялады. Шара барысында 907,8 миллион теңгеге бағаланатын 23 пәтер мен 54 миллиард теңгеге жуық қаржысы бар 341 банктік есепшот тіркелген. Жария ету науқаны былтыр 31 желтоқсанда аяқталды. Сандық мәліметтерге тоқталатын болсақ, бүгінгі күні мүлікті жария ету акциясы бойынша Ақтөбе облысында 361 декларация қабылданды, оның ішінде 356-сы жария етілді. Оның ішінде 54 миллиард теңгеге 341 банктік есепшот, 13-те 3 миллион теңгеге 2 заңды тұлғаның үлесі. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының аумағындағы және шетелдердегі мүліктер бойынша 907,8 миллион теңгеге 23 объект жария етілді. Дубайда 2 объекті, Турцияда және Испанияда, сонымен қатар Украинадан жария етілді. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай, осы және өзге де хабарларымыздың бейне жазбаларын rikatv.kz сайтынан көре аласыздар. Амандықта, дидарласқанша.